залы шығытыбінде Елена Сизовыны бір түркім журналистлар қоршалды. Ол езін медицина битлігі білен қоплаған құлларында бұғау. Сизова Елена Петровна. Икі күнілік Татарстанның гигиена хам эпидемиология өзегі жетекшісіне қоршы жинаят шашылды. Ол мошенник оқиолы білен зур суммада оқша өзләштіруді ғайыплене. Текшірушілер фаразлауынша Елена Сизова өзінің тонышы жетекләген ұйышмаға тендер нотарға ярдам еткен. Компания бұ өзекні лаборатория материалары білен тәмін етірге тиеш бола. Хазір ұлышмекер Глеб Поляков текшіру изоляторында. Оны алданырақ тұтқарлағаннар еді. Ол жетекләген подрядшы ұйышма реагентларыны 8 топқырға қымметірек бәйеге кетірген. Учреждениенің баш табибы Сизова Елена Петровна эсте ұйышмасы директора Поляков білян келешіп, учреждениенің 1 600 000 сумнан артық көлемді оқшасын өзләштіргеннәр. Бүгін текшірушілер Елена Сизованы 4-ші октябрьге қадар қолға алуны сұрады. Алар айтуынша, ол бұл тармақта ұзақ уақыт ішлеу себепле, түрлі ұйышмаларда тонышылары болырға мүмкін. Ішке қымашаулауы ықтимал. Біз бұл фикірден келешебіз, ол законлы хам негізлі деп санайбыз. Шуны сымықым тіп шахетлер ғайыпленушінің қол астында ішілей. Шуна ерігін шикілемеше болмай. Әлігі ғаризаны қорауызны сұрайым. Возможно, прошу удовлетворить заявленное ходатайство. Елена Сизова иректен мәхрум итүләрне қоршы идем. Судья белән оралашу үшін ол битлеген солды. Шахетлерге босым ясарға жиын мауын айтты. Мұннан тұш ол ғайледе бірден бір бола хам үлкен ештегі әтиянисын қорарға бүтен кішісі юғы кен. Әтиянием инвалидлар, әтеге көптен түгіл инсульт болды. Әнием юрми диярлік, оларда ердем итерде башқа кіші юқ. Қозанда бүтен туғанларыбызге шәмей, олар оштан үләшек бит. Тенефс уақытында Елена Сизова журналистларының сұрауына жауап берді. Ол ғайыбын тонымай, өзекті әшілі башлағаш байып кетмедім дей. Посмотрите на мой дом на улице Волкова, 42 1875 года постройки. Деревянный, исторический, красивый, который я очень люблю, в котором я родилась. Он совершенно не похож на те виллы и яхты. Елена Сизованы 5 жылылык гигиена һәм эпидемиология үзәге жетекчесе итеп билгеләделәр. Ул ышма һава һәм су сыйфатын контрольдә тоту, иҗтимагый урын һәм предприятиеләрне күзәтү өчен җаваплы. Пандемия чорында актив эшләделәр. Суд Елена Сизованы өй арестына җибәрде. Довольны решением? Мин іштіргә тілеген қорарық болмады инде әлбетті. Олға табада мәселені ошықларға тұрышашақпыз. Тоғын бір қобатлыйым. Ғайыбымны тонамыйым. Бұл мен қоршы құрылған мәкірлік әмәл. Суд залынан шығуға Елена Сизова хис кешірішлерін ешірмеді. Рәния Абдрахманова, Рамиль Галиуллин, Даниил Филатов. Яңа ғасыр каналы.